Біздің басты мақсатымыз – осы Ұлы Отан соғысы кезінде ерлік көрсеткен ата бабаларымыздың ерлігін насихаттау, өмір жолдарын келешек ұрпаққа таныту. Шара алтыншы ә сыныбы, жас сарбаздар сыныбы оқушыларының арасында өтті. Ұлы Жеңістің 80 жылдығы бір ай бойы тойланады. Алда осындай жоспарларымыз бар. Мен жастар сыныбында көптеген нәрселерді үйреніп жатырмын. Соның ішінде жүру және аяқталу, сонымен қатар автомат шашу, автомат ату, садақ ату, тағы да басқа нәрселерді үйреніп жатырмыз. Біз үшін ең қызық тапсырма – жаңағы сурет салу. Боран Нысанбаева атамыздың суреті шықты. Шарада тағы да көп анау сұрақтар болды және біз өзіміз білмеген ақпараттарымызды естідік және білетін ақпараттарымызды айттық.